Армысыздар, қадырлы ұлттық арнаның көрермендері, апта сараптамалық бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Елдер арасындағы экономикалық есеп-қисапты бірыңғай ақшамен жүргізетін кез келді. Астана экономикалық форумында елбасы осындай тың бастама көтерді. Жол қадырын жортқан біледі. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынатын жолдар ел экономикасының негізгі күре тамырына айналып, халықаралық қатынастағы транспорттық әлеуметімізді арттырады. Маусымның 15-16 аралығында Астанада осымен 10-ші рет дәстүрлі халықаралық экономикалық форум өтті. Астаналық форум жаһандық проблемаларды талқылауға арналған сұхбат алаңы. Және де әлемдік мәселелерді талқылап қана қоймай, оларды шешудің жолдарын іздеп, өз кеңестерін түрлі халықаралық ұйымдарға ұсынады. Айталық, 2014 жылы 7-ші Астана экономикалық форумы шеңберінде 2-ші дүниежүзілік дағдарысқа қарсы өткен конференция қорытындысы бойынша Біріккен ұлттар ұйымына арналған әлемдік дағдарысқа қарсы жоспар тұжырымдамасы қабылданды. Өз кезегінде Астана экономикалық форумының ұсынымдарын Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Пан Ги Мун мырза мен Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 66-шы сессиясының президенті Ан-Наср мырза жоғары бағалап, ондағы берілген кеңестердің жалпы жаһандық проблемалар шешуге елеулі ықпал ететінін атап көрсеткен еді. G20-ға кіретін мемлекеттердің Мексика төрағалық еткен жиында да форумның ұсыныстары жоғары пікірлерге ие болды. Өзінің ауқымы бойынша бүкіл Евразия кеңістігіндегі теңдесі жоқ бұл форум әлемдік көшбасшылардың, халықаралық сарапшылардың, ғалымдардың, саясат пен қоғам қайраткерлерінің, түрлі қаржы институттары мен бизнес қоғамдастықтар өкілдерінің басын қосады. Өткен 10 жыл ішінде форумға 150 елден 43 мыңнан астам делегат қатысты. Жалпы көлемі 17,8 миллиард доллардан астам қаражат болатын 280 меморандуммен келісімге қол қойылды. Биылғы жиынның мақсаты мен мүддесін тақырыбының өзі айтып тұр. Жаңа энергия, жаңа экономика. Форумға 100-ден астам елден 4000 маман қатысты. Осының өзі жаңа энергия көздерін өндіру, жасыл энергетиканы дамыту мәселесінің әлемдік деңгейде қаншалықты актуалды екенін көрсетіп тұрған жоқ па? Бұл жолы 2 күн ішінде 40-тан астам панельдік сессиялар өткізіліп, өзін-өзі энергиямен қамтамасыз ететін қалалар тұрғызу, цифрлық технологиялар дамыту, тиімді логистикалық бағыттарды қарастыру сияқты өзекті мәселелер талқыланды. Алайда форумға арнайы келіп сөз алған Қазақстан президенті жиынға қатысушыларды басқа да кезек күттірмес мәселелерді талқылауға шақырды. Ол туралы әріптесім Бақытжан Омар айтып берсін. Бұл форум Астанада осымен 10-ші рет өткізіліп отыр. Жаһанның 100-ге жуық елінен 4000-нан аса делегат келді. Талқыланатын тақырып жалпыға ортақ. Әлемдегі қаржылық ахуалды реттеп, экономикалық дамудың жаңа жолдарын қарастыру. Халықаралық жиынның жаңа энергия, жаңа экономика деп аталуының өзіндік ерекшелігі бар. Себебі Экспо 2017 көрмесінің тақырыбымен үндес. Биылғы басқосуға жиылғандар әлемдегі қиындықтарға қарамастан экономиканы дамытып, энергияны жаңғырту жолдарын қарастырды. Экспо 2017 көрмесінде болашақ энергиясына арналған әлемнің үздік ғылыми инженерлік жетістіктерін көруге болады. 150-ден астам елдер мен халықаралық ұйымдар, сондай-ақ ірі корпорациялар өздерінің энергетика саласындағы ең озық тәжірибелерімен білімдерін алып келетін болады. Астана экономикалық форумы 10 жылда ашық пікір таласқа арналған маңызды халықаралық алаң ретінде танылды. Форумға Нобель сыйлығының лауреаттары, халықаралық ұйымдар мен банктердің басшылары, саяси қайраткерлер, ірі бизнес өкілдері, белгілі ғалымдар мен сарапшылар қатысып отыр. Бұл тізімге қарап ақ Астанадағы жиынның маңыздылығын көрсе болады. Олар әлсіреген жаһандық экономикалық жүйені қалыпқа келтіріп, оны одан әрі дамыту мәселесін талқылады. Басқосуда президент әлем экономикасының жаңа дәуірге аяқ басқанын айтты. Бұл салада туындаған мәселелерді шешу үшін ғылыми технологиялық әдістерді қолдану маңызды. Өйткені қазіргі жаһандық экономикалық саясат соңғы қауіп-қатерлерге төтеп бере алмай отыр.
Мировая экономическая политика. Осыдан 9 жыл бұрын болған экономикалық дағдарыстың түп тамыры әлі жойылмады. Жаһандық қарыз көлемі артып келеді. Әлем экономикасының алға басуына дамыған елдердегі өндірілетін өндіріс көлемінің аздығы теріс әсер етіп отыр. Сондай-ақ былтыр дүниежүзілік сауда көлемі соңғы 8 жылдағы ең төменгі көрсеткішке жетті. Қоршаған ортаның ластануы да шектен шықты. Күніне атмосфераға 110 миллион тонна зиянды зат тасталады. Мұның барлығы экономиканың өсуін тежеп отыр. Әлемде жаңа экономикалық жүйе қалыптастыру үшін жалпы ішкі өнімді есептеуді қайта қарастыру қажет. Өйткені қазіргі уақытта кез келген елдің әл-ауқаты көбіне жалпы ішкі өнімге қарап бағаланады. Ал қарапайым халықтың кірісі есепке алына ма жоқ па, ол жағы беймәлім күйде қалады. Бүгінде елдің байлығы мен оның азаматтарының әл-ауқатын өлшейтін көрсеткіштерді есептеудің жаңа әдісін әзірлеу мәселесін халықаралық күн тәртібіне шығару қажет. Барлығымызда жиі қолданатын жалпы ішкі өнім индикаторының бірқатар кемшілігі бар. Ол белгілі бір мемлекеттің өмір сапасын көрсетпейді. Жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім азаматтардың шынайы әл-ауқатын көрсете алмайды. Халықтың кірісі бойынша жіктелуін ескермейді. Қаржылық дағдарыс мықты мемлекеттердің өзін әлеуметтік дау жанжалға еліктірді. Тіпті саяси тоқырауға тіреген кездер де болды. Экономикасы тым әлсіз елдер алапат соққыдан мүлде есеңгіреп қалды. Мұндай жағдайларды болдырмау үшін президент дүниежүзілік қаржы құрылымын трансформациялау керектігін айтты. Халықаралық есептік төлем бірлігін енгізу мәселесін байыппен қарайтын уақыт жетті. Ол әлемді валюталық соғыстардан, алаяқтықтан арылуға, сауда қарым-қатынастарында қателіктерден жалтаруға, нарықтағы құбылмалықты төмендетуге мүмкіндік береді. Блокчейн сынды технологиялардың дамуын, цифрландыруды ескере отырып, криптовалюта түріндегі есептік бірлікті құруға да болар еді. Экономикалық өсімнің бірден бір жолы қоршаған ортаны қорғау. Дүниежүзі елдері жасыл технологияны қолданып, ауаны ластаудан арылса, қыруар қаржы үнемделеді. Экономика өсімі таза энергетиканы дамыту мен экологияны сақтауға негізделуі тиіс. Бұл қадам жаһандық жылынуды баяулатып қана қоймай, әлемдік экономиканың 27%-ға дейін өсуіне мүмкіндік береді. Республика Қазақстан. Қазақстан Шығыс Еуропа, Кавказ және Орталық Азия елдерінің ішінде ең бірінші болып парникті газдар қалдықтарын квота мен сату жүйесін енгізді. Біз бұл саладағы тәжірибемен бөлісуге дайынбыз. Сонымен қатар осы елдердің кеңістігінде атмосфераға эмиссияларды есептеу бойынша бірыңғай ақпараттық жүйе құруды ұсынамыз. Толықтай алғанда, шикізаттық экономиканы мемлекеттік қолдаудан бас тартқан Ирландия үлгісімен дәстүрлі энергетиканы қолдаудан және субсидиялаудан арылуымыз қажет. Әлемнің көптеген елдері қаржылық қиындықтармен күресіп әлек. Қазақстанда күрмеуі көп, бұл мәселені өз бетінше еңсеріп келеді. Үшінші жаңғыру 100 нақты қадам, рухани жаңғырусында бастамалар көп мәселенің түйінін тарқатты. Нәтиже бар. Бүгінгі күні Қазақстан әлемдік рейтингтерде дамушы ел ретінде жақсы нәтиже беріп отыр. Биыл Қазақстан IMD жаһандық бәсекеге қабілетті рейтингісінде 15 сатыға көтеріліп, 32-ші орынға тұрақтады. Бизнесті бастауға жасалған жеңілдіктер үшін Doing Business рейтингісінде біз 35-ші орындамыз. 16 елді артта қалдырдық. Бұл жас мемлекет үшін өте жақсы көрсеткіш. Дүниежүзіндегі түрлі қиындықтарға қарамастан 2017 жылы жалпы ішкі өнімде 4% өсім болады деп жоспарлап отырмыз. 2015 жылдан бері 100 нақты қадам ұлт жоспары жүзеге асып келеді. Бұл бағдарламада экономиканың басым бағыттары мен қоғамдағы өмірді дамытатын институционалды реформалар қарастырылған. Биылдан бастап Қазақстанның үшінші жаңғыруына кірістік. Оның ішіндегі ең маңыздылары экономиканы технологиялық жаңғырту, цифрландыру, бизнес әлеуетін түпкілікті жандандыру, адами капиталды дамыту. Экономиканың тамырына қан жүгіртетін тетік бизнес. Өйткені дамыған мемлекеттер кезінде түрлі қиындықтарды кәсіпкерлікті дамыту арқылы еңсерген. Осыдан 100 жыл бұрын ақшысың экономикасы нашар еді. Еуропадан әжептеуір артта қалды. Ал қазір қандай деңгейде екен жақсы білесіздер. Америка бизнесті өркендетті. Кәсіптерінің дені банкротқа ұшырады. Міне сол сәтсіздіктен қорытынды шығара білді. Соның есебінен алға шықты. Әлем экономикасының дамуына Еуразиялық экономикалық одақта үлес қоса алады. Өйткені ұйымның атқарған жұмысы нәтижелі, бағдары байыпты. Биылғы жылдың 1-ші 90-ның өзінде одаққа мүше елдердің байланысы біршама артқан. Казахстан здесь чем-то может
Қазақстанның жылдар бойы дамуын біз бақылап отырмыз. Мен Еуразиялық экономикалық одақтың жұмысымен айналысып, оның бағытын бағдарлаймын. Осы тұста Еуразиялық экономикалық одақтың шынайы теоретигі де, практигі де Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев екенін ерекше атап өтемін. Күрделі уақытта біз бірлесіп тың экономикалық жобаларды қолға алдық. Бұл істің жалғасы жемісті боларына күмән жоқ. Қазақстанның кез келген бастамасы баянда. Жиынға қатысқан шетелдік сарапшылардың пікірі осы. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі, Астана қаржы орталығы, мамандандырылған экспо көрмесі сияқты маңызды қадамдар елдің әлеуетін арттырып, беделін асқақтатып келеді. Қазақстанға келген сайын мен өте көп энергия аламын. Өйткені соңғы 25 жыл ішінде үлкен өзгерістер болды. Соның айқын дәлелі экспо көрмесі. Бұл шараны мен сіздердің жетістіктеріңіздің бір парасы деп айта аламын. Қазіргі уақытта түрлі қиындықтарға қарамай Қазақстан тура бағдар ұстанып дамып жатыр. Осы жүйелі жолдарыңыз оң боларына сенім мол. Астана форумы тұтас әлеммен жеке-жеке мемлекеттер үшін маңызды бастамалар мен тың идеялар және тиімді шешімдер қабылданатын жиынға айналды. Оны халықаралық басқосуға келген сарапшылар да растады. Нұрсұлтан Назарбаев көтерген бастамаларды қолдайтындықтарын жеткізді. Өйткені 25 жылда Қазақстанды әлемге танытқан саясаттың дүние жүзіне берер пайдасы мол дейді олар. Бақытжан Омар, Апта. Астана экономикалық форумына 100-ден астам елдің мамандары жиналғаны жайлы әлгінде ғана айтып кеттік. Олардың ішінде әлемдік деңгейде беделді экономистер мен финансистер, бизнес өкілдері мен халықаралық Нобель сыйлығын иеленген ғалымдар да бар. Солардың бір қатарының қосшысы президент Нұрсұлтан Назарбаев ақордада қабылдады. Сарапшылармен, мамандармен жүздесу, пікір алмасу аса маңызды әрі қызықты. Әсіресе әлемдегі елеулі өзгерістер болып жатқан бүгінгідей шақта тіпті қажет деді Қазақстан президенті кездесу барысында. Халықаралық сарапшылар болса, жасыл экономиканы дамытуға бет түзеген Қазақстанның бастамаларын дер кезінде жасалған қадам деп бағалады. Ақордадағы осы және басқа да қабылдаулар жайында Дулат Жексенбай баяндайды. Президент алдымен мәртебелі меймандарға 10-шы Астана экономикалық форумына келгендер үшін алғыс айтты. Сарапшылармен жүздесіп, әңгімелесу әрқашан қызықты. Әсіресе әлемде елеулі өзгерістер болып жатқан қазіргі заманда бұндай кездесудің, пікір алмасудың маңызы зор. Қазір жаһанда технологиялық даму үлкен қарқын алды. Осы ретте Астанадағы Экспо 2017 мамандандырылған көрмесінің тақырыбы да өзекті болып отыр. Благодаря выставке сегодня Казахстан находится. Көрменің арқасында Қазақстан жаңа технологиялардың даму тұрғысынан әлем назарын өзіне аударды. Отыр. Соған қарап қоршаған ортамыз қалайша түбегейлі өзгеріп жатқанын көре аламыз. Электромобильдерді өздігінен жүретін көлікті, нанотехнологияларды сондай-ақ жаңа энергия түрлерін біз футуристік дүниелер деп санайтынбыз. Қазір соның бәрі шындыққа айналуда. Сан тараптан келген сарабдал сарапшылар жаһандық мәселелер бойынша өздерінің ой-пікірлерімен бөлісті. Соңғы кездері жаһан сөз қылып жүрген жасыл экономика тақырыбына да кеңінен тоқталды. Ықпалды экономистер бұл тұрғыда ресми Астана өзгелерге үлгі екенін айтты. Егер үкіметтің жасыл экономиканы дамытуға көзқарасы дұрыс болса, оны жетілдіруге мүмкіндік бар. Мәселен, баламалы қуат көзін өндіретін компанияларға мемлекет салық көлемін азайту керек. Осы тұрғыда Қазақстан жасыл көпір атты өзінің жобасын ұсынды. Оны көптеген әлем көшбасшылары қолдады. Бұл жобаның мақсаты Азия мен Еуропаға баламалы энергияны насихаттау, экспо көрмесі соның бастамасы болды. Соңғы 2 жылда әлемдегі геосаяси жағдайлар тұрақсыз. Соған қарамастан, Қазақстанда экономикалық өсім бар. Бұл бірінші кезекте президент Нұрсұлтан Назарбаевтың көрегендігі дер едім. Біз бүгін жаһан экономикасын сауықтырудың жолдарын талқыладық. Меніңше Нұрсұлтан Назарбаевтың 100 нақты қадам бағдарламасы көп елге үлгі дер едім. Апта басында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев елімізге ресми сапармен келген Грузия президенті Георгий Маргвелашвилимен кездесті. Мемлекет басшысы Грузия президентінің сапары айтулы оқиғаларға, екі ел арасындағы дипломатиялық қатынастардың 25 жылдығына және Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ашылуына тұспа-тұс келіп отырғанын атап өтті. Қазақстан Грузия экономикасының негізгі инвесторларының біріне айналды. Екі жақты қатынастарды одан әрі жақсартуға ешқандай кедергі жоқ. Грузия президентінің осы сапары біздің Экспо 2017 көрмесінің дүниежүзілік ашуға, одан кейін екі арадағы дипломатиялық қатынастың 25 жылдығына байланысты болып отыр. Халықтарымыздың тарихи тұрғыда қалыптасқан достық қатынастар осы кезеңде нығая түседі деп ойлаймын. Президент, Грузияның президенті күн тәртібінде өмірлік
жахандық мәселелер жөнінде біз кеңінен пікір алыстық. Әлемдегі ахуалдың дамуына және оған біздің елдерге қатынасына, екі елдің арасындағы экономикалық саяси қарым-қатынасқа байланысты көлемді түрде біз пікір алмастық. Сіздің және халқыңыздың қиындыққа толы осы жылдарда ауқымды жұмыс атқарғандарыңызды қазір өз көзіммен көріп отырмын. Грузия халқы сіздің еліңізбен жеке өзіңіз тарапынан көрсетіліп жатқан қолдауға ризашылық білдіреді және оны бағалайды. Грузияның Экспо 2017 көрмесіне қатысуы аса маңызды деп санаймын. Біз онда өз экономикамыздың жетістіктерін көрсетіп, дәстүрлі тату көршілік байланыстарымызды жалғастыра аламыз. Кездесу барысында екі елдің транзиттік әлеуеті сөз болды. Әсіресе Ұлы Жібек жолын жаңғыртуда Қазақстан мен Грузия ірі жобаларда бірлесіп жүзеге асырмақ ниетті. Астанада ат суытып ақордаға кіріп шыққандардың арасында Татарстан президенті Рустам Миниханов та бар. Президенттер Батыс Қытай, Батыс Еуропа көлік дәлізін салу аясындағы инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру және Қазақстан мен Татарстанның көліктік транзиттік әлеуетін арттыру мәселелерін талқылады. Рустам Миниханов Қазақстанға келген миссиясы туралы айтып, елордамыздың жаңа архитектуралық нысандарын және Астана Экспо 2017 көрме кешенін аралап көргеннен кейінгі әсері жөнінде ой бөлісті. Как с Россией, так и Татарстаном у нас очень теплые отношения. Ресеймен де Татарстанмен де арамызда достық қарым-қатынас орныққан. Қазақтар мен татарлар тарихы, мәдениеті, тілі мен әдет-ғұрпы жағынан бір-біріне өте жақын. Экономикалық байланыстарымыз да жақсы. КамАЗ кәсіпорнымен жұмыс жүргізіп келеміз. Алматыдағы тікұшақ зауытына қатысты жобаны іске асырудамыз. Осы және басқа да экономикалық байланыстарда, соның ішінде мұнай химиясына қатысты байланысты жалғастыра беру керек. Очень качественно. Бүгін Экспо-дағы экспозициямызды аштық. Сонымен қатар Қазақстандағы серіктестерімізбен бірге болашақ жоспарларымызды талқылады. Көрме кешені мені қайран қалдырды. Сізді көрменің ашылуымен құттықтаймыз. Сондай-ақ қала көшесіне Сүйінбикенің аты берілуіне орай ризашылығымызды білдіремін. Кездесу соңында Рустам Миниханов Қазақстан президентін Татарстан Республикасына сіңірген еңбегі үшін орденімен марапаттап, мемлекет басшысын Татарстанға келуге шақырды. Дулат Шексенбайұлы, Апта. Астана экономикалық форумында әлемдік проблемалар ғана қозғалып қойған жоқ. Шетелдік мамандар Қазақстанның ішкі экономикалық мәселелеріне қатысты да өз ойларын ортаға салды. Айталық әлемдік банктің Европа мен Орталық Азия жөніндегі басты экономисті Ханс Тиммер мырза Қазақстан өзінің бүгінгі даму стратегиясында үш нәрсені ескеру қажет дейді. Біріншісі, ол осы уақытқа дейін артықшылық болып саналып келген салалардың сыртқы ықпалға тәуелділігі. Ол ең алдымен әрине мұнай мен газ. Дәлірек айтқанда оның бағасы. Мұндағы бағалық ауытқулар Қазақстанның экономикасына кері әсерін тигізіп, көптеген проблемалар тудырады. Сондықтан бұл тәуелділіктен құтылудың жолдарын қарастыру қажет. Екіншіден, бұл технологиялар мәселесі. Абстрактылы өсімге бағытталған жаппай технологиялық дамудан гөрі нақты салаларды дамытқан жөн дейді маман. Бұл ретте ол сандық технологияларды дамытуды ұсынып отыр. Және үшінші ескеретін жайт, кез келген экономикалық кризистен кейін саяси және экономикалық механизмдерді қайта құрып, жаңа талаптарға сай өзгерту қажет. Осы үш мәселені Қазақстан шұғыл түрде қолға алу керек деп есептейді ол. Бұл әлемдегі ең ірі қаржылық институт әлемдік банктің бас маманының пікірі. Енді астаналық форумға арнайы келіп қатысқан тағы бір қонақтың пікірін ұсынсам ба деп отырмын. Бұл JP Morgan Chase International корпорациясының төрағасы Джейкоб Френкель мырза. Онымен апта бағдарламасының арнайы тілшісі Айгерім Ағылтаева сұхбаттасқан еді. Енді соны тыңдап көрейік. Сәлеметсіздер ме, біздің бүгінгі бағдарлама қонағы әйгілі JP Morgan Chase International қаржы корпорациясы басқармасының төрағасы және 91-2000 жылдар аралығындағы Израиль банкінің төрағасы Джейкоб Френкель мырза. Мистер Френкель, welcome to our program. My pleasure. Thank you. First question is about... Алдымен әңгімені сіз форумда көтерген тақырып жаһандану процесіне арнасақ. Сіз жаһандану дегенің ол сауда екенін айттыңыз. Жаһандану мемлекет үшін мүмкіндік пе, әлде ұлт үшін қауіп пе? Well, globalization is a very broad concept.
Жахандану деген үлкен әрі кең түсінік. Көптеген адамдар үшін ашық сауда саттық. Алайда протекционистер бұған қарсы болуы мүмкін. Өзіңіз ойлап көріңізші. Жахандану барлық саланы қамтиды. Ол экология, қаржы, капиталы, адамдардың бір-бірімен жақын араласуы. Бір елден екінші елге көшуі, яғни кешенді түсінік. Бірақ жахандану адамдардың бір-бірімен тығыз байланысына негізделген. Адам күні адаммен ғой. Ендеше елдерде бір-біріне тәуелді, бір-бірімен байланысты. Мемлекетаралық тығыз байланыстың арқасында ғана халықтың өмірі жақсарады. Алайда жаһанданудың да негативті тұстары бар. Бірақ кейбір мемлекеттердің қоғамдық қорғау мақсатында дұрыс қадам жасамағанда жаһандану қауіпті болып көрінуі мүмкін. Егер фискальды жүйе дұрыс жүргізілсе, қоғам жаһандану мүмкіндіктерін тек өз пайдасына жаратар еді. Егер сол елдер жаһандану мүмкіндіктерін пайдаланбай, керісінше тері саясатпен зардап шектірсе, халықаралық сауда-саттыққа зияны тиеді. There are some negative consequences. Okay, but what can we expect from? Әлемдік тұрғыдан қарасақ, халықаралық сауда-саттық нарықтан не күтеміз? Араб әлеміндегі тұрақсыздықты ескерсек, әлемдік экономикаға қатысты қандай болжам айтасыз? I mean, international. So what can we expect from world economy? Well, you see, I'll give you a couple of examples. Мен сізге айтайын, ешбір мемлекет жалғыз өзі климаттың өзгеруіне қатысты проблеманы шеше алмайды. Тек бірге кіріскенде ғана оны шешуге болады. Мемлекет басшылары жергілікті халықтың қолдауымен сайланады. Бірақ жаһандық мәселеде жергілікті халықтың емес, сол мемлекет басшыларының қабілеті басты рөл атқарады. Жаһандық мәселе жаһандық деңгейде шешуді талап етеді. Бұл ретте климаттың өзгеруі жақсы мысал бола алады. Сонымен қатар, денсаулық саласын алайық. Егер бір елде індет тараса, оны әлем болып жоюға күш салуы керек. Өйткені ол бір ғана мемлекеттің қолынан келмейді. Сауда саттықта солай. Өз еліңізде сауда саттыққа қатысты қандай шешім қабылдасаңыз, ол басқа елдерге де ықпал етеді. Өйткені сауда саттық барлық тараптарға да тиімді емес пе? Басқаша сөзбен айтқанда, халықаралық байланыс үнемі жаһандану процесін талап етеді және оны әрдайым реттеп түзеп отыру қажет. Коммуникация әлемінде жасанды жер серігі, білім саласында патенттеу сияқты халықаралық өзара байланыста кодекс немесе заңдылықты талап етеді. Сонда әлемде қақтығыс немесе қарама-қайшылықты реттеуге болады. It takes two to tango. Okay. Өзіңіз білетіндей, Астанада өткізіліп отырған Экспо 2017 тақырыбы болашақтың энергиясы. Бұл ретте Қазақстанның жасыл экономиканы дамытудағы мүмкіндігін қалай бағалайсыз? Potential of developing the green economy. Oh, the potential is extremely Мүмкін өте жоғары, өйткені болашақ энергиясына қажеттілікте өте жоғары. Меніңше, Астана экономикалық форумының биыл жаңа энергия, жаңа экономика деп аталуы, Экспоның болашақ энергиясына арналуы Қазақстанның жасыл экономиканы дамытуға бет алғанын түсінеміз. Өйткені қоршаған ортаның ластануы, табиғаттың зардап шегуі, әрбірден соң келесі ұрпаққа табиғатты сақтау бізді алаңдатуы керек. Сондықтан бұл салада білімді тереңдетіп, инвестиция көлемін арттырып, ғылыми жаңалықтарды жер жаһанға тарату қажет. Осылайша оны бизнеске енгізіп, жасыл экономиканы дамыту қажет. Осылайша табиғатты сақтап, ұрпақ алдындағы жауапкершілікті ұғына аламыз. Мәселен, ақшта JP Morgan сияқты ғимараттар жасыл экономикаға лайықталған. Күннен энергия алу арқылы қоршаған ортаны таза ұстау, оған қоса сол күн энергиясынан табыс табу жолға қойылған. Осы арқылы да басқа да компанияларды табиғатты қорғай отырып, жасыл энергиядан табыс табуға үгіттейді. Бұл қоғамды да тәрбиелейді және қоғам алдында әлеуметтік жауапкершілікті де мойнына алады. Areas that the tax system must be used to bring about the social good. So can we just shift the Сонда біз мұнайдан гөрі жасыл экономикаға түбегейлі көшкеніміз жөн бе? Well, I will tell you, in general. Жалпы алғанда әлемге мұнай керек, әлемге энергия керек. Бұл үнемі күн тәртібінде және әлем назарында болатын нәрсе. Бірақ біз таза энергияға ұмтылуымыз керек. Сонымен қатар, мемлекет бір ғана салаға тәуелді болмауы керек. Экономиканы әртараптандыру қажет. Бір ғана табиғи ресурсқа тәуелді болу дегенің экономиканы әлсіретеді. Тіпті сіз жинаған қаржыңызды бір ғана инструментке салмайсыз ғой, сіз оны әртүрлі салаға бөлесіз. Сол сияқты мемлекет те ішкі өндірісте баланс сақтайтын саясатты ұстануы тиіс. Yielding a more balanced, diversified production base. Thank you very much for interesting interview. Біздің бүгінгі бағдарлама қонағы болған JP Morgan Chase International қаржы корпорациясының басқарма төрағасы және 91-2000 жылдары Израиль банкінің төрағасы болған Джейкоб Фрэнклин мырза болатын. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.
Осы аптада Экспо 2017 кешенінде тағы екі экспозиция ашылды. Грузия мен Татарстан баламалы энергия көздерін дамытудағы өз жетістіктерімен көрме қонақтарын таныстырды. Экспозициялардың ресми ашылуына осы елдердің президенттері де қатысты. Алыс жақын шетелдердің Экспоға баламалы энергия дамытуға, оның көздерін табуға қаншалықты мән беріп отырғанын осыдан ақ аңғаруға болады. Басқа да елдер аянып қалып жатқан жоқ. Көрмедегі әрбір елдің экспозициясы өзінше ерекше. Әрқайсысының өз бағыты бар, өз тәжірибесі жетерлік. Бір сөзбен айтқанда көремдеушілерге қызық көп. Сөзіміз дәлелді болу үшін тілшіміз Айнұр Омардың көрмеден түсіріп келген репортажын назарларыңызға ұсынамыз. Болашақтың энергиясы жасыл энергия. Адамзат баласын шикізатқа тәуелді қылмайтын ақылды энергия. Жел, күн, ауа, тіпті адам бойындағы күш-қуаттың өзін тиімді пайдаланса, оны энергия көзіне айналдыруға болады. Қарапайым ғана мысал. Теледидар көргің келе ме? Велосипедтеп. Велосипедтің барлығы бірдей қозғалғанда ғана экранда тұтас фильм пайда болады. Бұл Австрия павильоны. Қызылды жасылды көңілді әлем. Бұл жердің жұмысын алып машинаға теңеуге болады. Кішкентай желдермендері де, теледидар да адам қуатымен ғана жұмыс істейді. Австрия баламалы энергия көздерін пайдалану мен оны үнемдеу жағынан алдыңғы қатарда ел. Бірақ көрмеге ондай озық жетістіктерін әкелмеген. Технологиялар қуат таратқанмен әлемдегі негізгі күш қуат иесі адам екенін көрсету. Біздің мақсатымыз осы, дейді жобаның авторлары. В Австрии у нас очень много такого так называемого eco-electricity, то есть Австрияда энергияны экологиялық ресурстерден алады, яғни күннен, желден. Венада үйлердің 70% осылай жылайды. Бізде энергияны өндірумен қатар үнемдеу жағы да жолға қойылған. Мысалы, үйде ешкім жоқ кезде жарық та, жылу да автомат түрде өшіп тұрады. Тіпті тамақ істейтін пештерге дейін солай жұмыс істейді. Ал Астанада түнімен жап-жарық болып тұрады екен. Бұл бізге бір түрлі ерсі көрінеді. Біздің қалада көшеде адам өтіп бара жатса ғана жарық жанады. Мойындауға тура келеді, өйткені Астана көшелерінде күндіз түні сөнбейтін шамдар бар. Артық шығын. Ал Британия павильоны біз үшін аса қажет осындай шамдарды алып келіпті. Сіздер менің бір тал шашымды көріп тұрсыздар ма? Әрине көрінбейді, өйткені жіңішке. Ал мынау шамдардың ішіндегі сымдары одан, яғни адамның шашынан миллион есе жіңішке. Бірақ ол болаттан 200-300 есе берік. Бұл графен лампочкалар, яғни болашақтың шамдары. Бұл шамдардың ерекшелігі таңертеңнен бері қосылып тұрса да қызып кетпеген. Және ол 7 жыл бойы осылай жанып тұра алады. Графен ағылшындардың ең басты экспонаты. Бұл энергияны өндіру және қолдану жолын түбегейлі өзгертуге қабілетті материал. Графенді қазір ғылымның барлық саласында қолданып жатыр. Бірнеше ай бұрын ғалымдар оның тағы бір қырын ашты. Графен теңіз суын тазартып, ауыз суға айналдыра алады. Әсіресе медицинада қолдану аясын кеңейтуді қолға алып жатырмыз. Графен материалын қатерлі ісіктемдеуге, суды радиоактивті заттардан тазартуға, автомобиль құрастыруға қолданады. Графенді ашқан үшін британ ғалымдары 2010 жылы Нобель сыйлығына ие болды. Ал павильонға келген қонақтар графен талшықтары бар шамдардың тезірек сатылымға шығуын сұрады. Қуат көздерін өндіретін де тұтынатын да адам. Бірақ біз қуат шығарудың қиындығын жиі ұмытып кетеміз. Ал Чехияның павильоны электр қуатының қалай келетінін бейнеролик арқылы көрсетеді. Тоққа ұқсас мына сымды тарта берсең, үйдегі розеткадан энергияның қайнар көзіне дейін жетелеп апарады. Ұшатын велосипед электр қуатымен ұшатын спорттық ұшақ, ақылды үй моделі. Бұл чехтардың халықаралық көрмеге әкелген тың жаңалықтары. Мәселен, туристердің назарына екі орынды спорттық ұшақ ұсынылды. Ол жинақталған электр қуат арқылы ұшады. Яғни қоршаған ортаға зиян тигізбей, отын пайдаланбай-ақ әуеде қалықтауға мүмкіндік береді. Шынын айтқанда туындыларды ойластырып, жасап шығу оңайға соққан жоқ, себебі қазіргі таңда чехиялық өндіріс қарқынды дамып жатыр. Біз мұнда энергетика мәселесін ақылмен шешетіндігімізді көрсететін экспонаттарды ұсындық. Жанармай қымбат, әрі қоршаған ортаға зиянды. Егер чехтардың бұл жобалары сәтті жүзеге асса, велосипедті күн астына қойып қуаттандырып алып, аспанда қалықтайтын күн алыс емес. Ал әзірге велосипед сынақтан өткізіліп жатыр. Көздің
Қазақстанның жауынағаты мұна көлікше, әдемі ақылды. Олай демеске лаж жоқ. Франция павильонындағы Peugeot көлігінің салоны инновациялық материалдардан жасалған. Ауаға зиянды заттар шығармайды. Франция үш тақырып бойынша өз жобаларын көрмеге қойған. Ол баламалы энергия көздері, ақылды қала, экологиялық көлік. Қазір Франция су энергетикасына басымдық беріп отыр. Теңіз толқындарынан, өзендердің ағысы мен тасуынан, тіпті тартылуының өзінен қуат алу жобаларын қолға алған. Ал жел энергетикасын өндіруде Еуропа бойынша екінші ел атанып отыр. Экспо өнертабыстар мен әділ бәсекенің алаңы. Қай елдің павильоны қызық, халық сонда көп жиналады. Халықты жинау үшін көрме алаңында түрлі шоулар да ұйымдастырылған. Жай ғана шоу емес, танымдық, адамға ой салатын бағдарлама. Мәселен, Швейцарияның ұлттық тағамы рештиді дайындап көрсетеді. Картопты суға бұқтырып, кейін қуырып, келгендерге дәм татқызады. Мұнда ешқандай инновация жоқ, бірақ олар картоптың қабығын арнайы ыдысқа салып, зауытқа жібереді. Ал қабықтан биогаз өндіріледі. Бұл елде биогаз бен жүретін автобустар көп. 100 келі картоп қабығынан өндіріліп алынған қуат 150 шақырым жол жүруге мүмкіндік береді. Даже пищевые отходы можно превращать в энергию. Швейцарияда қалдықтың барлығы дерлік қайта өңделеді. Ол елдегі негізгі мақсат экологияға зиян келтірмей экономиканы көтеру. Швейцария үнемдеуге энергияның балама көздерін табуға соңғы 20-30 жылда ден қойды. Өйткені мұнай, газ, көмір сияқты табиғи байлығы жоқ өте кішкентай мемлекет. Сондықтан қалдықтың өзін тиімді пайдаланып отыр. Ақылды үнемшіл ел кез келген нәрседен энергия алуға болады деген қағидамен өмір сүреді. Швейцария электроэнергиясының 60% ағып жатқан судан алады. Швейцарияда қазір 600 су электр станциясы бар. Суы да, желі де, күні де жеткілікті Қазақстан үшін бұл елдердің тәжірибесі қажет ақ. Энергия тіршілік, ал жасыл энергияны дамыту адамзат ақыл ойының жемісі. Болашақ энергиясы жобасының түп көзі тұрақты қуат көздерін басқаруды қамтамасыз ететін шешімдер мен әдістерге қоғам назарын аударту. Киіз үй Британияның Қазақстанға тартуы. Жай ғана киіз үй емес, инновациялық киіз үй. Өйткені керегесіне қолыңды тигізсең жарқырап жанады. Бұны экспозиция деп қабылдауға болмайды. Бұл жерде үлкен философия жатыр. Яғни адамзаттың ойы бір жерге бір мүддеге тоғысқанда ғана тығырықтан шығар жол табады. Айнұр Омар, Апта. Мемлекеттің тұрақты, қалыпты даму үшін оның ішкі экономикалық механизмдерін реттеу жеткіліксіз. Бүгінгі жаһандану заманында сол экономиканың әрбір саласы әлемдік процестерге барынша интеграцияланғаны керек. Басқа сөзбен айтқанда, экспортқа бағытталған экономикаға бет бұрамыз десек, оны жүзеге асыру үшін ішкі инфрақұрылым соған сай болуы шарт. Нұрлы жол бағдарламасы осындай міндеттерді шешуге бағытталған. Бағдарлама шеңберінде салынған Ақтаудағы теңіз порты, Қорғастағы еркін экономикалық аймақ және солардың арасын жалғап жатқан мыңдаған километр жолдар еліміздің транзиттік әлеуетін арттырып қана қоймай, ішкі өнімнің сыртқа шығуын қамтамасыз етуі тиіс. Кез келген тауардың өнімнің өзіндік құнына оны тұтынушыға дейін жеткізетін транспорттық шығын кіреді. Оның үлесі кейде 20-30%-ға дейін жетеді. Ал бұл шығындарды азайтудың жалғыз жолы тиімді әрі қолайлы логистикалық қатынас орнату. Қазақстанда қабылданған нұрлы жол бағдарламасы осындай мәселелерді де түбегейлі шешпек. Ал бағдарламаның жүзеге асырылу барысы қалай жүріп жатыр, ол туралы Азамат Нұғман айтып берсін. Жол мұраты жету. Қазақ сахарасында тарам-тарам жолдар өте көп. 90-шы жылдардағы тоқырау тұсында мемлекетке осы жолдарды сақтап қалу міндеті жүктелді. Себебі ол кездер жол салу мүлде мүмкін болмады. Тек шұрық-тесік жолдарды жамап, жақсап, жөндеу ғана жүргізілді. Ал стратегиялық маңызға ие бұл саланы жаңғыртудың екінші кезеңі 2000-шы жылдан бастап қолға алды. Сөйтіп осы күнге дейін жалпы пайдаланып келген жолдардың мыңдаған шақырымы қайтадан салынды. Мәселен, өткен жылы нұрлы жол бағдарламасы аясында республикалық маңызы бар 920 шақырым автокөлік жолдарындағы жөндеу жұмыстары аяқталды. Оның 767 шақырым пайдалануға берілді. Жобаны жүзеге асыру үшін 75 мың адам жұмылдырылды. Биыл бөлінген қаржы есебінен 7 өтпелі жобалардың жұмысы жалғасып, жыл соңында соның 602 шақырымындағы жұмыстар аяқталады деп жоспарланып отыр. Дегенмен жол салу жөндеу күрделі жұмыс, сондықтан кей бағыттар кейінге қалып жатыр. Ондай жоба бар, Астанадан Ақтөбе арқылы Атырауға, ары қарай Астрахан жаққа, екінші бағыты Атыраудан ары қарай Бейнеу-Шетпе, Шетпеден Ақтауға шығу. Бірақ
осы жылдың бюджетінде, келесі жылдың бюджетінде Ақтөбеден Торғайға, Ырғызға баратын жолға қаражат бөлінген жоқ. Сондықтан келе жатқан 2 жылдың ішінде осы жолды біз бастамаймыз. Былтыр елдегі көлік жүйесі инфрақұрылым дамытудың және ықпалдастырудың 2020 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасымен біріктірілді. Енгізілген өзгерістер бойынша алдағы 3 жылда 4,5 мың шақырымды құны 1,7 триллион теңгенің 23 жобасын іске асыру көзделген. Биылғы жылы автожолдардың реконструкциясына 356 миллиард теңге, оның ішінде ұлттық қордан 143 миллиард теңге бөлінді. Астана, Қарағанды, орталық шығыс, Бейнеу, Ақтау, орталық батыс, Қапшағай, Талдықорған, Петропавл, Ресей шекарасы және Орал, Каменка сияқты ұзақтығы 602 шақырым болады. 7 ауыспалы жобада жұмыстар жалғасып, биылғы жылдың соңында аяқтау жоспарланған. Республикалық бюджет және халықаралық қаржы институттарының есебінен жалпы ұзақтығы 3,2 мың шақырым болатын 16 жаңа жобаның реконструкциясы басталады. 100 мыңнан аса адам жұмыспен қамтылады. Ақтау теңіз порты елдің көлік логистикалық әлеуетін арттырып, Қазақстанды қуатты транзиттік хаб ретінде қалыптастырып келеді. Осыдан 2 жыл бұрын Ақтау теңіз портының солтүстік терминалы іске қосылды. Қазір бұл жер арқылы Ресей, Иран, Әзербайжан мен Түркменстанға мұнай, астық, металл және өзге де транзиттік жүктер тасымалданады. Вагондарға жүк тиеп, кемелерге кешенді қызмет көрсетеді. Терминалда жүк сақтайтын алаң мен 5 мыңға жуық контейнер орнататын парк бар. Терминал жылына 3 миллион тонна жүкті тиеп түсіруге қауқарлы. Негізгі алға қойып отырған мақсат осы бағытта Ұлы Жібек жолы дейді ғой, Ұлы Жібек жолының бір саласы болып есептелеміз. Осы Ұлы Жібек жолымен тасылатын, тасымалданатын жүктердің бағытын 2 есе арттыру. Ол біздің мақсатымыз 1,5 миллион тонна жүкке жету, қай бағыттан да бидай болсын, құрғақ жүк тасымалы болсын, контейнерлі тасымалы болсын, осының бәрін арттыру. Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймақ. Ол құрылған күннен бастап жалпы құны 236 миллиард теңгенің өнімі өндірілген, 21 миллиард теңге ел қазынасына түсті. Мен Нұрлы жол деген бағдарлама жарияладым. Ол не үшін керек? Еуропаны аралап жүріп, Американы аралап жүріп, қарасаңыздар жолдары қандай даңғыл. Қиын қыстау кезде жасаған. Біздің салып жатқан жолдарымыздың барлығы балаларымызға, немереге, шөбірелерімізге кететін, ұрпаққа кететін нағыз керек жоқ. Қазақ елі жағрапиялық жағынан Каспийден басқа ешқандай теңіз я мұхитпен шектеспейді. Бұл елімізде ең алдымен басқа көлік инфрақұрылымдарын дамытуға негіз болды. Осыны ескерген ел президенті Қазақ сахарасындағы темір жолды басқа елдермен қосудың маңызын үнемі айтатын. Ақыры елде көлік инфрақұрылымы жан жақты дамып, түрлі тарапқа жол салынды. Тек шойын жолдар ғана емес, тымды да таптырмас ірі темір жол вокзалдары да бізде бар. Астанада жаңа вокзал қатарынан 6 жолаушылар пойызын қабылдайды. Вагондардың барлығы жабық кешен ішіне сыйып кетеді. Вокзал болашақта тәулігіне 35 мың жолаушыға қызмет көрсетеді. Өздеріңіз ескі вокзалда болған болсаңыз көрген шығарсыздар, оның тәулігіне жолаушылар өткізу мүмкіндігі тек қана 12 мың адамға есептелген жолаушыға. Күніге ол жақта шын мәнінде 27 мың адамға дейін өткізіп жатыр. Былай қарасаңыз 2,5 есеге өсіп кеткен. Жаңа вокзал 6 қабаттан тұрады. Бірінші, екінші қабат автотұрақ, ал үшінші қабат пойыздар келіп тоқтайды. Мұнда 52 экскалатор мен 26 лифт жұмыс істейді. Пойыздардың тұрақ алаңының ұзындығы 2,5 шақырым. Осының барлығы болашаққа елімізге қызмет істейтін мәселе. Нұрлы жол бағдарламасының орындауын мен бүгін қадағалап отырмын. Ол аэропорттың 3 миллионнан 8 миллион пассажирге дейін көбеюі, мынау вокзалдың 18 мың жолаушыны күн сайын атқандыруға мүмкіншілігі бар екенін, өзінің әдемі екенін, өзінің үлкен екенін, бұл ТМД-де мындай баламасы жоқ вокзал екенін елге, жұртқа көрсетейік деп Астанамызға, Қазақстанымызға мақтаныш болсын деп отырмын. Бұл біздің жетістігіміз, бұл біздің мүмкіншілігіміз. Енді экспоны көруге келетін барлық халықтардың барлығы осы жолдар арқылы келетін болады. Жол қашаннан экономиканың күре тамыры, сол себепті тас жол мен темір жолды қос өрінде қатар өріп дамытқан жөн. Бұл ретте Нұрлы жол бағдарламасы сол жұмысқа серпін беріп, сапаны да салмақтай түсері сөзсіз. Азамат Нұғманов, Атта. Бағдарламамызды әдеттегідей қазақ тілді интернет басылымдарында ең көп талқыланған мақалаларды шолумен жалғастырсақ. Осы аптада қызу талқыға танызық болған дүниелердің бірі Абай Кезет ақпараттық порталы жариялаған Атамбаевтікі қызғаныш па атты мақала.
Онда Экспо жайлы Кыргыз президентінің аузынан шыққан оғаш пікірге жоба жетекшісі Ахметжан Есеймовтың жауап беріп, Экспоға 3 миллиард доллар емес, 1,3 миллиард доллар жұмсалғанын айтқаны басылыпты. Бақ-кезет ақпараттық агенттігінде Димаштың отбасымен танысу үшін Ақтөбеге 2000-нан астам қытайлық келеді атты мақаланды жұртшылық жамбасын жерге тигізбей талдап, сан алуан пікір білдіртті. Ал Бұқараның сын пікірін ең көп білдірген материалы Шымкенттің бас полицейі прокурорды айыптау үшін видеоны монтаждап алыпты деп аталады. Халық Ньюс Кейзет порталындағы мақалаға жазылған пікірлер халықтың құқық қорғау органдарының бір-бірін әшкерлеген текетірестерінен құптамайтынын анық байқатып отыр. Белгілі саясаттанушы Айдос Сарынның жариялаған кезекті мақаласы бұл жолда қоғамдық ойға қозғау салды. Алдымен жас алашта жарық көрген ізінала қамшы Кейзет көшіріп басқан қазақ пен қазақ көшінің бес мәселесі мақаласын құптаушылар мен бөлісушілер қарасы мол болды. Саясаттанушы мақалада бірнеше күннен кейін Астанада өтетін дүниежүзі қазақтарының 5-ші құрылтайы той деңгейінде қалып қоймауы керектігін ерекше ескертеді. Ұлы көш жалғасуы үшін салиқалы 5 жолды нұсқайды. Атажұрт деп ақ көңілі алабұшып келген өз бауырымызды өзіміз өзекке тебетін адами кешшіліктен арылудың ебін көрсетеді автор. Сырттағы ең құнды ресурсты отанға қайтарып, елді елге қоса отырып, көркеюдің құтты жолдарын көрсеткен мақала қалың жұрттың көкейіндегісін дөп басты десек болады. Бүгін медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Біз дәрігерлерді екі жағдайда еске аламыз. Бірі ауырған кезде. Ондайда біз оларды пайғамбардан да жақын пір тұтамыз. Соларға табынамыз, аяғына жығылып, жалынып, жалбарынамыз. Солардан ғана көмек сұраймыз. Екіншісі, дәрігерлердің қателігін байқағанда. Ондай кезде қайғайсымызда бар қаһарымыз бен қарғысымызды дәрігерлердің бір басына үйіп төгеміз. Бойымыздағы бар дерттің себепшісі солар сияқты көрінеді бізге. Өкінішке орай, сондай сәттерде біз олардың да ет пен сүйектен жаралған тірі жан екенін ұмытып кетіп жатамыз. Ал негізі ұмытпаған абзал шығар. Керісінше, өмір үшін өліммен күнделікті арпалысып жүрген ақ халатты абзал жандарға барынша құрмет көрсетуіміз керек. Өйткені медицинада басты ем, басты дәрі ол дәрігердің өзі. Сондай дәрігерлердің бірі жайлы келесі сюжетімізді назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін дәрігерлердің жұлдызды күні. Күнделікті ақ халатын әдемі көйлекке ауыстырып, қыз-келіншектер медициналық маскасын мерекелік мейкапқа алмастырған. Операция мен ординатор бөлмесі, палата мен қабылдау бөлмесінен шыға бермейтін олар бұл күні театрда бас қосты. Мыңға жуық дәрігер арасында біздің кейіпкерлер де бар. Астанадағы онкология диспансерінің бас дәрігері, хирург, қалалық мәслихаттың депутаты Мұхтар Төлеутаев, бүгінгі жиынға жұбайы кардиолог дәрігер Гүлнар Төлеутаевамен келген. Мерекелік жиын өткен соң сұхбат театрда жалғасты. Өйткені дәрігер жұмыс орында байыстау отыра алмайды. Жүздеген пациент шұғыл операциялар. Төлеутаевтар отбасын дәрігерлер династиясы деуге болады. Бір әулеттен 30-ға жуық медицина қызметкер шыққан. Отбасының медицинаға берген жалпы еңбек өтілі 400 жылға жақындайды. Қазір екі ұлы да ата-ана жолын қуып дәрігер болған. Рүстем қазір Сызганов ғылыми зерттеу институтында, Алматыда хирург, кардиохирург. Рүстем айтады ғой, мамам кардиолог, папам хирург, мен кардиохирург деп шықтым. Екінші ұлымыз Шыңғыс, ол бүгінгі күнде Новосибирскте жұмыс жасап жатыр. Сонда ол таракальный хирург дейді. Кіші келініміз дәрігер, педиатр. Балаларының дәрігерлік жолды таңдауы түсінікті. Мұхтар Есенжанұлының өзі бұл салаға кездейсоқ келген жоқ. Әжесі фельдшер, аға әпкелері де дәрігерлер. Нағашымызға ота жасалды операция, содан кейін ол кісі ұзаққа бармай қайтыс болды. Ол кісі де жаңағы бауырдың жаман ауруы болды дағы. Біз енді бала кезіміз, ол кезде халық арасында әртүрлі сөздер жүреді ғой. Ашып қайтадан жауап тастап, жаңағы операция жасап ашып, жапқаннан кейін ол кісі қайтыс болды дегендей. Сонда ой келеді, неге оны ашып жапты екен дегендей, сондай содан басталған болу керек, менің ойымша сол хирург мамандығын таңдағанымыз.
Оның алғашқы еңбек жылдары ауылды өтті. Жалғыз өзі бір емес, бес дәрігердің қызметін атқаратын. Кейін Семейге келді. Жарылыс алаңына айналған аймақта диагнозы кітапта жоқ, ауру түрлері көп болатын. Тірі адамдарға эксперимент жасалды деп айтуға болады. Сол кісілерді ары қарай өмірінде бақылап, Ленинградқа апарып, сол жерде тексерістер, зерттеулер өткізіп, диагнозын белгілеп, бірақ ол кісілерге ешқандай ол туралы мәлімет айтпай, ем жолдарын айтпай, сол бақылаумен ғана жүрген. Сол кісілерді біз өз көзімізбен көріп, ол кісілерге көмектестік. Олардың көбі сол жас кездерінде әртүрлі сырқаттардан, көбінесе ол кезде рактан, қан қысымы, миға қан құйылу сияқты сәттерден көп кісілер көз жұмған сол кезде. Жас балалардың ішінде қан аурулары, бірақ оны дәлелдейтін мәселе болған жоқ, жағдай болған жоқ. Ол кезде мысалы диагноз қою үшін, обырдың диагнозын растау үшін ол алған анализді міндетті түрде Алматыға немесе Мәскеуге жіберіп, сол жақтан қолдау алғаннан кейін ғана ол диагноз қойылады. 90-шы жылдардағы тоқырау кезінде отандық медицинада мешелдің күйін кешкен. Дәрігерлер айлап жалақ қалмады. Дәр-дәрмек түгілі операцияға қажет арнайы медициналық құрал жабдықтар да тапшы болды. Бүгінгідей құрал жабдық жоқ. Диагностикалық әдістер адамның көзі, құлағы, қолы дейді ғой. Сол үш мәселемен біз диагноз қойып, енді білім алған білімімізді сол жұмысымызда пайдаланып, соның арқасында халыққа көмек көрсеттік. Тек қана өзіңнің біліміңмен, басындағы біліміңмен, қолыңдағы интуиция және мысалы жүректі дәлелдеу үшін кардиограмма ғана, и сол симптомды білу. Басқа қазіргідей эхокардиография, УЗИ дейді, ол кезде ондай жоқ. Кезінде мемлекеттен, Германиядан келген дәрігерлер таң қалған біздің дәрігерлеріміздің жұмысына. Күрделі-күрделі диагнозды қойып, дұрыс емдеп, дұрыс диагноз қойып, дұрыс емдеп, емдеген дәрігерлерге ол кісілер біз тіземізді бүгіп, сіздерге жұмыс істеуге келсек деп сондай бір кереметтей әсер алған. Ол кезде барлығын жаңа қайтадан жуып, стерилизациядан өткізіп, жұмысқа пайдаланатынбыз. Ол бір болса, екінші дәрі-дәрмектің тапшылығы болды. Хирургтар, мысалы, біз базардағы жібек жіпті сатып алып, лескі дейді, сонылар сатып алып, соны жаңағы стерилизация жасап, сонымен ота жасаған күндеріміз болған. Енді ол тапшылықтан көмек жасау керек. Жаңағыдай жетіспейді, дайын заттар. Бұл салада өз кәсібінің фанаттары ғана қалды ол кезде. Қандай ауыр кезең болмасын, олар Гиппократтың антына адал болды. Мамандықтарын шексіз сүйді. Әр науқас менің жалғызым, дейді Мұхтар Есенжанұлы. Дәрігер мақсаты дәрі беріп, екпе салып қоя беру емес, науқастың жанына үңілу, рухани қолдау көрсету. Конфуций айтқан екен ғой, өзің сүйікті мамандығыңды таңдап алсаң, сен өміріңде жұмыс істемейсің. Ол адамға өзіне көңіліне жақсы, көңілін толтыратындай жұмыс болса, ол ешқандай ауырлығы жоқ. Дәрігердің жұмысының қиындығын семьясынан сұрау керек. Өйткені кейгетте хирург болып жұмыс істеп жүргенде, қазіргі кезде де сутқылып үйге келмейтін күндері болды. Қарасаңыз, адамға араша болып, өзінің қанында тапсырып операция жасаған күндері болды. Мысалы, қан керек, адам уже қал үстінде жатады, сол кезде өзі моментально қан тапсырып, сол жерде операция жасап шыққа күндері болды. Дәрігердің жұмысы бұрынғымен салыстырғанда қазір анағұрлым жеңілдеген. Жаңа технологиялар арқылы дер кезінде дұрыс диагноз қоюға мүмкіндік көп. Есесіне медицина мамандарына қойылатын талап та күшті. Гиппократша айтсақ, дәрігер арыстандай айбатты, қыздай икемді, анадай мейірімді болу керек. Бірақ екінің бірі дәрігер бола алмайды. Өйткені дәрігердің жолы ауыр. Өлім мен өмір, қан мен тер, алғыс пен қарғыс. Жалақы мардымсыз, әлеуметтік және құқықтық жағынан қорғалмаған, жұмысы ауыр.
Тізе берсең дәрігер болу ең азап жұмыс сияқты көрінеді. Науқас рахметін жаудырып, алғысын айтып, өз аяғымен үйіне қайтса, дәрігердің ең үлкен бақыты сол. Айнұр Омар, Апта. Астана елдің административтік басқару ісін жүзеге асырып қана қоймай, өзге елдермен қарым-қатынас орнатып, алыс-беріс сауда-саттық орнату мақсатына да жұмыс істеуі тиіс. Осы тұрғыдан қарағанда Экспо халықаралық көрмесі сөз жоқ Қазақстандағы ең ауқымды шара болды. Жүздеген елдер қатысып, мыңдаған туристер жинаған бұл шараға бірнеше жыл бойы бүкіл ел болып дайындалдық. Алайда бұл көрме Астана қаласында өткізілген ауқымды шаралардың алғашқысы емес, оны сіздер, мен сіздер жақсы білесіздер. Дегенмен, солардың бір қатарын тағы бір еске түсірсек. Елордамызда соңғы жылдары өткен жиындардың тізбегімен сіздерді әріптесім Саламат Омаш таныстырады. Елді ғана емес, тымыды құлақтырып, бүкіл посткеңестік кеңістікте елең еткізген ауқымды шаралардың ондығына Еуразиялық экономикалық одақ кіреді. Келісім осыдан тура 3 жыл бұрын бекіген. Одаққа 2015 жылдың 2 ақпанында Армения, 8 мамырда Қырғызстан мүше болып кірді. Қазақстан үшін Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңестің орны ерек. Аталған кеңеске бүгінде 26 мемлекет мүше. Кеңестің сенім шаралары әскери, саяси, жаңа шарттармен және қатерлермен күрес, экономикалық, экологиялық, гуманитарлық деп 5 сатыға жіктеледі. Қандық экономикадағы түйткілдерді талқылауға және шешуге арналған сұхбат алаңы Астана экономикалық форумы. Өзінің ауқымы бойынша бүкіл Еуразия кеңістігінде теңдесі жоқ бұл форум әлемдік көшбасшылардың, халықаралық сарапшылардың, ғалымдардың, саяси және қоғам қайраткерлерінің, түрлі қаржы институттары мен бизнес қоғамдастық өкілдерінің басын қосады. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі де елорданың еншісіне тиесілі ерекше жиын. 2015 жылы Астанадағы 5-ші съез діни көшбасшылар мен саяси қайраткерлердің бейбітшілік және даму жолындағы диалогы деген тақырыппен өтті. Астана процесі деп аталып кеткен Сириядағы соғысты тоқтатуға арналған келіссөздер бас қалада осымен бірнеше рет өткізілді. Женева процесінің ажырамас бөлігі болған бұл келіссөздер 6 жыл бойы қарулы қақтығыстарда ұнтартып келе жатқан Сирия халқының бейбіт өмірге деген үмітін қайта оятты. Ауқымды шаралардың ел аузында жүрген біреуі Қысқы Азияда ойындары. Шараға сары құрлықтың 27 елінен мыңнан астам спортшы қатысты. Еліміз байрақты бәсекеде алтын медаль саны бойынша рекорд жаңартып, 32 алтын медаль иеленді және жалпы командалық есепте айқын басымдылықпен бірінші орынды жеңіп алды. Шанхай ынтымақтастық ұйымы ұйымның негізгі мақсаттарына өзара сенім, достық пен тату көршілікті нығайту, саяси, сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық, мәдени білім беру, энергетикалық, көлік, экологиялық және басқа салалардағы ынтымақтастықты нығайту. Күні кеше Астанада өткен саммит барысында Үндістан мен Пәкістан ұйымының мүшесі болып қабылданды. Осылайша Шанхай ынтымақтастық ұйымы жер тұрғындарының 40% әлем экономикасының 1/3 қамтитын болды. Үздік үштікті 2017 жылдың басында өткен Универсиада ашады. Дүбірлі додада студенттер спорттың 12 түрі бойынша өнер көрсетіп, 85 медаль жиынтығын сарапқа салды. Қазақстан жарыста жалпы командалық есепте 11 алтын, 8 күміс, 17 қоланы қанжығаға байлап 2-ші орынға ие болды. Қазақстан тарихындағы маңызды белестің бірі елдің 2010 жылы Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етуі болды. Еуропада, Орталық Азияда және Солтүстік Америкада орналасқан 56 елдің басын біріктіретін ірі аймақтық ұйымға Қазақстан ТМД елдері арасынан алғаш төрағалық еткен мемлекет. Төрағалықтың басты нәтижелі түйіні ұйымның 10 жылдық үзілістен кейінгі өткен Астана саммиті. Тәуелсіздік тарихындағы ең ауқымды халықаралық шара ол сөзсіз Экспо көрмесі. 5 жыл бұрын халықаралық көрмелер бюросына мүше 161 ел өкілдерінің жасырын дауыс беруі барысында Астана жеңіске жетіп, Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі өтетін орын ретінде таңдалды. Астананың өтінімін 103 ел қолдаған. 2 миллион адам қатысады деп жоспарланған бүкіл әлемдік шара 3 айға дейін жалғасады. Саламат Омаш, Апта. Бағымызға ма, жоқ әлде сорымызға ма, Қазақстанда дәстүрлі энергия көздері мол. Көмір де, мұнай мен газ да жеткілікті. Алайда олардың күндердің бір күнінде таусылатынын бәріміз де білеміз. Сөйте тұра, энергияның басқа көздерін өндіру саласын дамыту ісі әлі де кенже қалып келеді. Қазақстанның энергетика министрінің айтуынша, бүгінгі таңда елімізде баламалы энергия өндіретін 50 шақты кәсіпорын бар. Алғашқы қарағанда біршама сияқты, алайда олардың жалпы энергия өніміндегі үлесі 1% ғана екен. Мамандардың айтуынша, Қазақстанда тек қана жел қуаты бүкіл территорияны электр энергиясымен толықтай қамтамасыз ете алады. Оның сыртында күн мен су энергиялары бар. Қалдықтарды қайта өңдеуден алынатын энергия тағы бар. Бір сөзбен айтқанда, еліміздің жер қойнауындағы жатқан барлық энергия ресурстары таусылғанның өзінде, Қазақстан табиғи климаттық ресурстардың арқасында энергияны экспорттаушы мемлекет бола алады. Оны тек өндіре білуіміз керек және соған ұмтылуымыз қажет. Ал Экспо сияқты көрмелер сол баламалы энергияны табудың жолдарын үйретеді.
Сондықтан 100-ден астам ел өз тәжірибесімен бөлісуге келгенде үйленіп қалайық ағайын. Менде бүгінгі осы, келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.